Сәлем, достар! Бүгін біз, Раяна екеуміз, не істейміз? 24 сағат ақ түсте деген челлендж түсіретін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік ендеше. Енді Раяна екеуміз кірдік аны кариға. Біздің Раяна қандай? Тек қана ақ түс алуың керек, Раяна. Жақта қандай ақ түстен не аласың, ән? Ал. Туфли. Как раз сентябрьге туфли керек бізге. Лайкот, жүр, мына жақтан көрейік та ақ түстерді. Ай, мама, нормальный, красивый возьми, не надо нормально, арзан болса емес. 3,5 мың дейді мынандай футболкаларды. Міне, Раяна, ақ түс, қара. Батып отыр ғой. Ештеме етпейді. Мынаны қарашы. Мына аяғындағын да Кореядан алғанбыз ғой, танкеттан. Ұнай ма? Қарашы. Арунаның размерін көрші, 34. 34 размер керек бізге. Киіп көрсін. И тағы да мына жақтан ақ түс көреміз, ақ туфли. Мынау бар екен, Ару. Мынаны көрші. Мынау шы, мынау да әдемі, иә? Лакированный сияқты ғой. Кән, үлкен екен, иә? Мынау неші? 33 екен мынау. Негізі 34 киетін еді, білмеймін. Мынаның 32-сін берші, мынаның 32-сін көрсін киіп. Мынау неші? Мынаның размері неші? А, үлкен ба, кішкентай ма? Кішкентай, үлкен болды бір размер. Мынау неші, Аружан? 32-ге ма, не ма? 35 екен бұл, үлкен болады. На, саған күшті екен, иә? 4499 теңге дей ма? Мына ат не, Ару? Білмеймін, мысық дей берсек. Мысық қой. Мынаның артында. Міне, мына қоян да болады. Қоян бар екен. Ақ түс екен ғой мына мысық. Ақ түс қой бұған. Мама, оны Ау. бола ма? Алайыншы. Болады, тағы да мына да көрейікші, жүр. Міне, мына күшікті қарашы. Әдемі екен. Қазір мынаны қарашы, мынаны қарашы. Мынаны қарашы, әдемісін, иә? Мына. Иә, қазір көреміз, жан. Қазір, қазір, қазір. Раяна, қарашы. Мынау әдемі екен, иә? Қатты жұмсақ. Да, мына пони ұнапты кән. Күшті екен. Кән, қаншадан дейді, кән, кән? Так, мынаның бағасы. Осыны алам. Әдемі екен. Осыны алам. Осы ұнады ма, не? Алам. Қазір көреміз, тағы да көрейік. Мынау қанша дейсің? 2499. Ма, жоқ, 400 емес қой. Сондай ма? Мама, мынаны қарасай. Скидка болып тұр да онда. Вау! Сегіз қандай еді? Сегіз аяқ. Сегіз аяқ, иә, мынау, иә? Қараңыздар енді, достар. Ойыншықтардың әлеміне кіріп кеттік, достар. Қараңыздар. Раяна, біз енді 24 сағат Барби боламыз деп Барбидің несіне барамыз? Күшті сондай именно Барбидің кішкентай балалар ойнайтын жері бар. Сол жерге алып барамын Раянаны. И сосын осындай ойыншықтар әперетін боламыз Барбидің. Мына қараңыздар. Апарамыз дедік қой біз. А, әпшесі Мұхаммедке машина апарам деген еді, темір машина. Кән, Күшті ғой, иә? Күшті. Осындай армандап жүріп еді ғой. Міне, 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 міне. Мынандай темір машина деді ғой олар. Иә, осындай. Мынау да әдемі екен, иә? Міне, полиция. А, міне, ақ түс, Раяна. Мұхаммедке, міне, ақ түсі. Таксиде, таксиде жүреді. Аламыз ба? Давай алайық. Екі Жақсы машина көреді. алайық, иә? Біреуін алсай, ағын. Ақ түс қой бізде бүгін. И мынау бар екен. Бұл немен жүреді? Аружан, қайсысы жақсы? Мынаны қара, мынандай бар екен да, полиция. И потом Раянаның қолындағысы бар екен. Раянаның қолындағысы әдемі ау, иә? Мама, мынандай алайыншы. Қазір. Ақ түс қой, қарасаң. Қазір көреміз. Алайын ба? Мынау. Мынау әдемі сияқты, иә? Еще артында Или раскраска бар. полиция. Полиция ұнатады ғой, мынау, осыны. Соны алайық, давайте. Полиция алайық, Раяна, онда. Бізде видеоға түсіріп жүруші Аружан. Аружан, привет деші. Ақ түсте біздің қызда. Бәрі 200 теңге ма сонда? Сондай ау. Қайсысын аламыз, біздің Мұхаммед? Е, мынау әдемі. Қайсысы әдемі? Сол ма? Біздің Мұхаммед. Біздің Мұхаммед полиция, пожарный деген жақсы көреді. Но просто неден әдемі көрінеді екен да? Қайсысын алатын болдық енді? Соны ма? Давай. Мынаны іле сал. Қайға? Мына жерде тұр, мына астында. И мына жақта, міне, полиция мынандайы да бар екен. Анандай әкелейінші. Әртүрлісі бар екен. Көрдің бе, Аружан? Мынау бар екен, потом 5299 теңге дейді. Мынау бар екен 3399. Мына жақта да күшті пеналдар бар екен. О, күшті ғой. Ой, бағалары каредің ішінде. Өткенде біз бұндайды, мынаған ұқсас пеналды 1800 теңгеге алдық. Бұл жерде так 5,5 мың теңге екен. Ан, достар. Мама, анау Мынау күшті екен, Раяна, қарашы. жоқ. Ана жоқ. Күшті екен, иә, иә, кейін түсіреміз. Ана, мама. Ару. Қайсың? Уа, күшті екен. Тоқта, Раянан, так, ақыркен андайды неше штугін алдыңдар, Ару? Мынаның? Өткенде 48 штук дейді. Қай баға сонда мынаның? Бағасын сұрашы. Мынау әртүрлі. Или мынау ма екен, ау, осының бағасы? Неше штук деген ау? 12 штугы қанша? Мынау, а, мынау 7000 теңге екен ғой, дұрыс. 48. Біз өткенде 5000-нан алдық, иә, по-моему. 60 штугін доста 48. Раяна, мынау күшті екен, ақ түс дейді, қара. Ақ қой. Мама, тағы бар ғой, кел, көрсетемін. Кән, қандай бар? Ол не? Қандай? Мама, әперші, ала беремін. Қайсысын аласың, мынаны ма? Иә. А, мына. Раяна, ананы асылшы, кел. Күшті екен, иә? Әдемі екен. Қара. Қыста ұстағанға. Ал. Мама. О. Детский мирға келдік. Ана. Ан, достар, Раянаға не жерде әдемі екен. Тура осыларды Автонұрда 5,5 мың теңге деп тұр. Даже біз 5000-ға алдық, мына жерде арзан екен детский мирда. Біздің Раяна анандай тележкасын алып кән, Райко. Кішкентай, өзіне лайықты, иә? Мына қараңыздар. Ол, қазір барамыз. Раяна, анандай алып берейін ба? Ақ түсте ғой бүгін. Қарашы, қызым, ұнай ма? Ұнай ма? Әдемі. Кән, алдыңа қойып қойшы. Күшті екен, иә? Басқасын көресің ба? Неге? Жең келтесін көрейік та. И мынандай бар екен, қараңыздар, әдемі екен. Мама, Детский мирдің ішінде киімдерді қараңыздар. Адамдардың көбісі жүр қасында. Раяна дайындалып жүр. Әдемі екен мынау да. Иә? Көріп жатырмыз. Ай, жүр. Раянаға ақ туфли іздедік, таппай жатырмыз. Не бұл? Ана не бұл? Паста фантаста дейді. Не істейді бұл мен, Ару? Не істейді, мама? Ашық тұр екен. Ойбай, ойбай, тиіспе. Аламын. Bunu unutmayın, başlayalım. Неге? Ақ қой осы, ақ түсті. Ұнамай ма? Ол не? Сағыз. Ақ түс қой, иә? Аружан, ақ түс па? Peki baba maşinasına koyup Қаншадан екен ол? Қараңыздар. Әдемі екен, иә. Кән, тоқта, тұрғызшы. Вау, кән, әдемісің. Қазір көреміз. Қойшы. Иә, шын. Екі қабат барбилер. Ойбой, бәрі шығып кеткен ше. Біздің кезімізде бұндай жоқ еді. Қараңыздар, а, жоғарыда да бар екен. Реко, біз Детский мирдан шығып бара жатырмыз. Тек сағыз алды и не алды Раяна? Аружан мармелад па, білмеймін, бірдеме алды. Кетіп бара жатырмыз. И іші ақ екен ғой, главный сағыз іші ақ екен. Ана ақ зат алдық. Біз қайтадан сол қарияға кіріп көрейін деп жатырмыз. Ұнады ма? Қараңыздаршы, ванная комната дейді. Ішінде мынандай ваннасы бар, туалеті бар, душы бар. Мына, Раяна, орнына қоя салшы. Потом тағы ақ заттан, міне, Тефаль бар екен. Менің алып беремін үтіктеген. Біздің Раяна жақсы көреді. Жаным, үтік алайықшы дейді. Қазір ана ақшасын көрейік. 5000 теңге. Жоқ, енді точносын айта алмаймын ғой енді. 5000. Сәл жоғары. 7000. Одан төмен. 6000. Болды, почти 6999. Болды, 7000 ғой, дұрыс, ровно айтыппын ғой. Ай, аламыз ба? Біз Раянаға мынандай кукла алып берейін десем, ойнай қоймайды да. Есіңде Бұл ме? посудаларды жақсы Мынау көреді. есіңде ме? Ана үйде мынандай. Соки ойнамады. Жоқ, ойнады мынандаймен. Біраз ойнады да. Бізде үйде тура осындай алып берген. Мынандай бір есігі ғана қалды бізде. Папа. Папа берді ма? Ішінде осындайлар бар еді. Да. Қарасаң, осындай куклалар. Иә, мынау да бар екен. Қойшы, күшті ғой. Ішінде біраз заттар бар ғой, қарасай. Жоқ, одан әдемілер. Ал, достар, біз ақ туфли көріп, бүгін. Қойшы, кән, тұршы, кән. Ұнады ма осы? Короче, мынаны или мынаны аларымызды білмей жатырмыз. Жүрші, кән. Шақ болып тұр ма? Ой, абайлашы. Біз негізінде бүгін ақ түс болған екен, ақ туфли аламыз дегенбіз. Ақ туфлидің бәрі біздің қызға тура келмей жатыр размеріне. Кән, ол грубо көрінеді ау, Ару. Мынау әдемі. Мынау әдемі емес па? И мынаны да киіп көрген едік, бұл бізде қысты дейді аяғын. Сонымен, қайсысын алатын болдық? Мынаны ма? А, мынандай бар екен, қараңыздар, күшті, иә? Корейский Алты десең. жарым мың теңге екен. Ал, Раяна, мынаушы. Біздің Раянаның ұнатқанымыз үтік қой. Мынаушы, қарасай. Эко. Анаушы, тоқта, тұяқта, тоқта, мына жақта. Үтікті ала берейін ба? Ақ түс екен мынау да. Үтік ала берейін ба? Міне, күшті екен, иә, мыналар да, иә. Екі қабатта не? Иә, алды. Аружан, ана алып беремін дейді ішіндегі. Иә, деймін, деймін Алайықшы, бәрін. пожалуйста. Хорошо, қазір көрейік. Мына жақтағын да көрейік та. Тұра тұр, полный көріп шығайық. Біз, короче, ақ, ой. Ақты алмай ақ қойдық дейді. Біз ақ түсті, ақ көйлек киіп алған кукла іздеп жүрміз. Бірақ бұл Мен мынаның үстіндегілер ақ түсті алмайтын емес. болды ақ түсті, иә. Ақ түсті болмаса да ойыншық па, иә, деп жүрміз ғой енді. Или ақ түсті ақ көйлек киіп алғаны бар шығар, может. Ана Раяна жүр, ойыншықтарын алып алды. Бізде енді 24 сағат ақ түс емес, 24 сағат иә деймін деген болып кетті ғой челлендж. Біз енді Мұхаммедке үшінші зат алып жатырмыз. Мынаны алсақ па екен, мына пожарныйды алсақ па екен? Но бірақ бізде пожарныйды жақсы көреді, иә, Мұхаммед? Мама, бірақ мынандай еще де срочникте бар ма, бар? Қазір сұраймыз. Білмейді ғой. Болу керек, по моему. Жүр, Ару. Біз екі зат алдық, енді үшіншісі тегін деген екен, үшіншісін де көрдік. Мен Әне, Раяна өзіне ұнаған заттарын алып алды. Ал енді қайтайық. Екеуі. Ал біз алдық міне заттарымызды. Біз қайтамыз енді үйге. Әне, Раянаның өзінің қалаған затын алды. Алдық міне. Үйге барып распаковка жасайтын боламыз. Иә, Раяна? И, жаным, мәз болды ғой менің қызым. Затын алып. Уже кеш болып қалды енді, көрдіңіздер ме, достар? 24 сағат ақ түсте еще я деген немен түсіріп жатырмыз. Ал біз, Мұхаммед, көзің жұм. Мұхаммед, Мұхаммед, әпшесі. Қандай? У! Ұнады ма? Ұнады ма? Еще Ойыншыға келер, киген Мұхаммед, біліп қойды жаңа бұлшы. Ұнады ма? Пожарный ма? Ренанікі. Рахмет, мама. Қара дейді, қуанып отыр. Пожарный, ойыншық. Мұхаммед, тағы көзін жұмшы. Мұхаммед, көзін жұмшы. Бір, екі, Полиция, полиция. О! Не бұл? Не бұл? Полиция ғой? Жаным, ұнады ма? Ашып берем. Міне. Осындай кухня. С плитой. Иә, қазір ашып болған екен, полный түсіресіңдер ма? Игрушкаларын сияқты ойнатады да. Иә, мынаның ішінде міне. Ал, 24 сағат иә болды ғой бізде, иә, Рена? Иә, бірінші Мұхаммедтікін ашып көрейік. Мұхаммед өте қатты қуанып жатыр. Ақырки бар, ашшы. Мұхаммед, кән, Мұхаммедтікін ашып көрсетейік. Бірінші Мұхаммедтікін ашып. Көзін жұмып қояды ғой өзінше. Көзінен аша бер. Аша бер, ашып отыра бер. Аш. Көзіңді аша бер. Мынаны аш. Аша берейін ба? Ашайын. Кәні. О! Мына қара, есік ашылады екен, мына қара. Робот қайналады ғой. О, Рая, ақырки қарасаң, күшті екен мына машинасы. Аружан, робот қайналады. Істеп берші. Абайла, сындырып қоймаңдар, сындырып қоймаңдар, абайла. Мынаны аш. Болды, бер. Былай емес қой. Солай. Адам қайна. А, мына. О, адамға да айналады. Әй, робот, робот адам болады екен ғой, иә? Тік, тік, тік. Кән, Мұхаммед, қаршы. Кән. У, ұнады ма, Мұхаммед? Жаным. Машина болады. О, Мұхаммедтің міне ойыншықтары шықты, иә? Құрастырмақ. Кән, алды қандай? Пожарный ма бұл? Иә. Мұхаммед пожарный. Әне. Ай, ашып жатырмын, достар, мен барып келді. Давай. Вау, күшті екен. Ананың бәрі, иә? Сумкасымен бірге ғой. Қойшы, Бірақ бұл күшті коробка екен сумка. Ештеме етпейді, күшті ғой, қарашы, қандай керемет. Әдемі. Құтты болсын. Жаным, құтты болсын, балапандарым. Алты. Короче, мынаны мен бүйтіп қойып қоямын десем, оказывается, мынау су Мама, мен барлығын Мындай ше заправка Аша бер. нелерін алып тастайды екенсің. Сөйтіп мынаған мынау наклейкасы жабыстыратын, иә? Иә. Міне, мына жақта Короче, наклейка мыналарға жабыстырасың. Қазір, достар, барлығын түгел тұрғызып, әдемілеп бітеміз, сосын видеоны полный түсіретін боламыз сіздерге не бар екенін. Вот, достар, короче, біздің пожарный часть, қараңыздаршы. Прям күшті, төрт машинасымен бірге. Осы заправкасы бар и вот осындай. Қазір бір сырғанап көрсетейін. О, бар, короче, меді, потом жақта типа андай car wash, wash, типа шомылу андай жуатын, машина жуатын жер. И вот осындай. Мен бәрін жабыстырамын деген жоқ. Ал біз құрастырып қойдық. Ақырки пожарный неге істеп қойыпты. Енді біз қазір кухнясына обзор түсіріп жүрейік. Осындай әдемі. Короче, мынаны бассаң, Қазір мен көрсететін боламын. қосамыз. Мынау бізде ақырки. Қараңдар. Ой. Мынаның ішінде, в общем, мынау не? Sweet, бір бәле. Білмеймін, сондай бір рөлі. В общем, соустар. И, короче, жақта фруктылар. Лимон, лимон, мандарин, банан. И арбуз бар еді ғой, арбуз қайда? Арбуз ба? Арбуз. Арбуз ка? В общем, бөлінген арбуз бар еді. И мынаның ішін ашып жіберді, айтып жегенмін мен. Қазір не көрсеңіз. В общем, мындай аты не еді мынаның? А? Сковородка. Иә, в общем, сол, сосын кастрюль, стакан осындай. Мынандай мындайларды іліп қоямыз. Аты не еді мынау? Соль. Площадка. И мына жақта вот арбуз, міне, сумочка мына жаққа. Паста жуатын жер. Сумкасын қойып қойғанбыз. Мынау, а, міне арбуз. Иә. И мына жақта тағы да бар тарелкалар. И астында. Кстати, мына жақта осындай подносы бар. Мына қыздың сумочкасы. И мына жақта осындай посудомойка бар. Бұның ішінде осындай Посудомойка емес қой. Посудомойка ғой. Посудомойка емес деймін. Анан қарасай, тамақ пісіреді ма? А? Я. Болсын, Бауыржан. Достар, Бауыржан ауырады. Я не специально. В общем, шаш болып. Шаш болып. В общем, Арбуз мынаның жеймін. ішінде не бар еді? Арбуз. Банан ше. А, мынаның ішінде дәу тарелкалар, мынаның ішінде кішкентай. Мына бардак болып кетті. И сіздерге мына обзор көрсетіп жіберейін енді. Мынау, короче, сырғанайтын жер. Ана игрушкаңды әперіп жіберші, екі куклаңды. Мынау ит па, мысық па жатады мына жақта, в общем. Мына жақта, короче, ана қыз түсіп, мініп, әйтеуір жүреді. Мамасы екеуінің мындай Арбуз дайындап бер, мама. парный одеждалары. Мама. Мамасы да осындай сырға. Арбуз жасап бер. Осындай. О, бірінші рет кроссовка көріп тұрмын. Всегда кукланың бәрінде туфли еді ғой. Кім берші маған сол? Мына кроссовка ғой. Сол көрсетші. Прикинь. И вообще еще парный кроссовка май, мә, ничего себе. В общем, мына екеуінің түрі ұқсай ма? Ұқсамайды, мамасының көзін Достар, біз қазір көп жағы морковь, мынаған тоже ағыз. Любой морковьті пісіретін боламыз. И, короче, осы. Қарашы, ажан, пісіреміз деймін. Дұрыс. Ішінен соны қосамыз. И осымен біздің бүгінгі Аяқтама, аяқтама, тоқтана. күніміз бітеді. Всем пока. Міне.